Ел жаңалықтарымен жалғастырайық. Шығыс Қазақстанда тұрғындарды медициналық тексерістен және скринингтен өткізу үшін 3 миллиард 400 мың теңге бөлінеді. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорынан түсетін қаражатқа кешенді профилактикалық шаралар жүргізіледі. Қазір өңірде халықтың 82% сақтандыру жүйесіне тіркелген. Биыл бөлінетін қаржының басым бөлігі скринингтік шараларға және балалардың денсаулығын тексеруге жұмсалады. Дәрігерлердің айтуынша, алдын ала тексеру нәтижесін айналым жүйесі аурулар бойынша өлім көрсеткіші 18, онкологиялық аурулар 7% азайған. Көктемнен бастап, күзге дейін 7 жылжымалы медициналық көлік шалғай ауылдарды аралап шығады. Жалпы, мысалы, 3-4 миллиард ақша облысқа бөлінген болатын болса, 600 миллионнан артық қаржының өзі бұл ауылдық елді мекендерге қазір жүргізіліп отыр. Аурудың алдын алған дұрыс. Егер де, мысалы, қатерлі ісікпен ауырған кісілер басында бірінші, екінші дәрежелі болатын болса, ол ең бірінші ол ауруларды жеңілдеу болады, сосын қаржы тарапынан өте жеңілдеу болады.